Баршаңызға сәлем. Бүгін мен сіздермен тауықтың төс етінен ерекше тағам дайындайтын боламын. Олай болса, етімізді алып, ортасынан өткір пышақтың көмегімен тілім жасайтын боламыз. Барлығын видеоға сәйкес етіп жасасаңыздар, дұрыс шығады деген ойдамын. Ал олай болатын болса, тауықтың төс етінің ортасынан тілім жасап, және ішін ашатын боламыз. Содан соң қолымыздың көмегімен ішін кеңейтеміз және ашылған бөліктердің барлық шетіне тиетіндей етіп тұз сеуіп шығамыз. Қара бұрыш себеміз. Тауық еті сондай ыңғайлы, асыққан кезде жылдам әрі дәмді болып пісе қоятын ең ыңғайлы еттердің бірі. Содан соң кесінділеріміздің үстіне паприка себетін боламыз. Біздің каналымызға жазылып, видеоларға лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Мінекей, содан кейін фольгамызды қатты мұжып, оның сыртынан пергаментный бумагамен қаптап, видеоға сәйкес етіп, содан соң осы жасалынған бумамызды осы еттің ашылған түсіне салатын боламыз. Мінекей, ортасына салып болдық. Табамызға май құямыз, кәдімгі сұйық майды құйып, астынан қуыратын боламыз қыздырып. Ақырын ғана ортасындағы фольгамыз бен пергаментный бумагамыз шығып кетпейтіндей етіп ортасынан қуырғандарыңыз абзал. Содан соң көксөгімізді тураймыз, яғни петрушкамызды майдалап турайтын боламыз. Үлкен ыдысқа саламыз. Чеснокты теркадан өткіземіз. Бір ыдысқа сұйық майымызды, екінші ыдысқа 3 жұмыртқамызды жаратын боламыз. Сарысынан ағын бөлек аламыз. Май бар ыдысқа сарысын саламыз. Мінекей ағын енді жаңағы петрушкамыздың, чесногымыздың үстіне салдық. Содан кейін сыр, фета, немесе творожный сырды пайдалансаңыздар да болады. Ағымен осы сырымызды жақсылап араластырамыз. Жұмыртқаның ағы, чеснок және де петрушкамызды барлығын жақсылап сырмен қосып араластырамыз. Астынан қуырылып қатқан еттерімізді енді бетінен тағы да қуыратын боламыз, беткі жағынан. Ақырын ғана ортасындағы қағазы түсіп қалмайтында етіп аударамыз да, орта отта жақсылап қуырамыз. Көріп отқандарыңызда етіміз екі жағынан да қызыл етіп қуырылды. Содан соң духовканың ыдысына противеньге пергамент төсеп, етімізді оң жақ бетімен салатын боламыз. Осы сәтте ортасындағы фольга мен пергаментімізді алып, ашылған жерін бос қалдырамыз. Яғни бұл дүние бізге ортасына начинка салуға керек болды. Мінекей сыр қосылған салмамызды ортасына салдық және барлығын духовкаға салып, 10 минутқа 200 градуста пісіретін боламыз. 10 минуттан кейін салмамызды аламыз. Енді қатты сырды терететеміз. Менің жағдайымда голландский сыр. Еритін сыр болғаны дұрыс. Қандай сыр болса да дәмді, натуральный және еритін сыр болғаны абзал. Енді осының бетіне толтырып сырымызды төсеп, оның бетіне жұмыртқаның сарысын салып духовкаға пісіретін боламыз. Астарыңыз дәмді болсын, бізбен бірге дайындап, каналымызға жазылуды ұмытпаңыз. Ас болсын.